Сәлем, сәлем. Досым, мені таныған шығарсың, я? Дұрыс айтасың, мен кішкентай куаламын. Менің мекенім Австралия. Маған көп ұйықтаған қаттын айт. Тәулігіне 20 сағатқа жоқ ұйықтайм. Сол себепті бізді ең жалқау жануарлардың бірі деп айтады. Мен туғанда салмағым не бәрі 5-6 грамм болған екен. Куалалар алғашқы 30 күн тек анасының сүтін ішет. Бір айдан кейін ақырындап ағаш жапырақтарын жей бастайды. Біз кенгірулар секілді 6 айға дейін анамыздың қалтасында боламыз. Сосын анамыз тағы 6 ай бізді арқалап жүреді. Сендерді де кішкентай кездеріңде аналарың арқасына салып арқалаған шығар, я? Куалалар бір жасқа толғанда ғана анасынан бөлек өмір сүре бастайды. Досым, мен саған бір құпия айтайын. Мен қатты қорықсам, кішкентай бала сияқты жылап қалам. Сырт келбетіміз аюларға ұқсағанымен біз аю емеспіз. Бойым 60-80 сантиметрге дейін, ал салмағым 16 келіге дейін жетеді. Досым, сен бір күнде қанша литр су ішесің? Жарайсың. Ал куалаларды мүлде су ішпейтін жануар деп айтуға болады. Біз ауырғанда ғана су ішеміз. Мен эквалипт ағашының жапырағымен қоректенем. Ағзамызға қажет суды сол жапырақтан аламыз. Куалалардың жапырақ шайнауға арналған 30 тісі болады. Бір күнде 500 граммнан 1 келіге дейін жапырақ жейміз. Біз уақытымыздың көп бөлігін ағаш басында жапырақ жеумен, немесе жай ғана айналаға қарап отырумен өткіземіз. Арасында қалғып та аламыз. Я-я, біз ағаш бұталарында отырып ұйықтай береміз. Алдыңғы аяғымда 5 саусағым, өткір тырнақтарым бар. Соның арқасында бұталарды қаптырастап құлап кетпейім. Тіпті бір қолым мен де ағашқа асылып ұзақ уақыт салбырап тұра берем. Сондай ақ мен ағашқа жақсы көрмелейм. Маған осылай ағаштарды құшақтап отырған ұнайды. Себебі осылай ыстық күнде салқындаймын. Біз ағаш басынан көп түспейміз. Ағаштан ағашқа секіріп жүре береміз. Ал жапырағы ұнаған ағаш алыста болса ғана жерге түсіп жаяу барамыз. Жерге түспеуімнің тағы бір себебі жұртқыштардан қорғану. Досым, саған қызық ақпарат айтайын. Егер сенің саусақ ізің мен менің саусақ ізімді алса, екеуін ажырату қиынға соғады. Себебі куалалардың саусақ іздері адамдыкіне қатты ұқсайды екен. Мен адамдардан мүлдем қорықпаймын. Қажет болса, көмек сұрап жақын да бара алам. Сендермен дос болып, бірге асыр салып ойнаушы едім. Бірақ зауқым жоқ. Айттым ғой, мен сондай еріншекпін. Бірақ сол еріншектігім мен жайбасарлығыма қарамастан, ағаштан ағашқа тез секіріп кете алам. Біздің көзіміз нашар көреді, десе де ес-сезу қабілетіміз жақсы дамыған. Куалалар өте тұйық, бір-бірімізбен өте сирек сөйлесеміз. Бүгін сендерге ақпарат айтам деп біраз шаршап қалдым. Енді жатып демалайын. Айтпақшы, досым, Австралияға келсем, жақынырақ танысамыз. Әзірге мен сонда ғана мекен етем. Мүмкін өзім де сенің қалаңдағы хайуанаттар бағына барып қалармын. Кездескенше!